Қарайсыңдар, көңіл күйлерің жақсы екен. Бүгінгі күнге дайынсыңдар ма? Жақсы ма көңіл күй? Шынымен де таныстыққа дайын отырғандар бар ма мына жерде? Жаңа ғана аңдатпаға дейін не дедім? Жаңа таныстықпен бастаймыз дедім. Кім дайын? Кім дайын десем неге үндемейді ешкім? Білмеймін. Не болды, Айсажанмен бірге туған күнін тойлап әлі өз-өздеріңе келе алмай жатсыңдар ма? Айсажан. Қазір көп. Айсажанға не болған? Кәдімгі, ой жаным ау, туған күн тойлады. Сен туған күн тойладың ба? Жоқ, сен он шақты адам тепкіледі ме? Не болды саған? Жоқ, Шақ мырза, мен ауырыватырмын өзім. А? Ауырыватырмын. Кеше ғана емделіп жатыр едің ғой. Жоқ, кеше. Ойбай. Кеше емделіп, бүгін ауырып қалдым. Ойбай. Кеше ауырып, бүгін емделіп жатырмын. Кеше ауырып, бүгін емделіп жатсың. Неден сен, подстава амин айтты маған, Шақ мырза. Просто ұйықта алмай қалдым. Үш күн подряд екі сағатпен ұйықтап жүрмін да, и бүгін менде прям дірілдеп жатырмын. Не себепті? Тойлап жүрсің ба? Жоқ, иә. Жоқ па, иә ма? Иә. Көрерменге деген сыйластық деп қайтадан бастаймыз ба, не істейміз енді? Сіздер бұл жаққа келген кезде 100% дайын болып келу керексіздер. Оны бит бастай. Так, құрметті оқушылар, екі парақшамызды аламыз, жазамыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы тағы да бірінші сыныпта өткендей ел алдындағы жауапкершілік. Yeah. Айсажан. Ел алдындағы жауапкершілік деген не? Ел алдына жауапкершілік деген это ел күтіп отқан орнықта отыру. Ол міндет. Елдің алдына бастаған енді елдің алдына отыру керек. Күліп жүріп бақытты болу керек. Не істеу керек енді, Шақ мырза? Отыр екі. Иә, күліп жүріп бақытты болу керек. Бақ, дұрыс айтады, күліп жүріп бақытты болу. Сонымен кім танысуға дайынсыздар ма? Сезілмей жатыр бізге. Енді біраз адамның үміткерлері бар. Сол себепті шығар дауыстары өте қатты шықпай жатқан. Не болды, Меруерт? Қазіргі кезде бізде 12 адамда үміткеріміз бар екен, да? Қалғандарында жоқ екен. Соған күтетіндер де көп екен адамдар. Мен айтқым келеді, Мақпал ханымға келсе екен деген. Күнде айтамыз да, тілейміз осы Мақпал ханымға келсе екен деп, бірақ ақылымызды қысып отырамыз. Иә, рас. Әуелі шымылдықты жауап алмадық па? Жабылсын. Мен арғы тарапқа өте берейін. Аха. Сонымен Мақпалдан басқа. Менің елестеуім бойынша Мақпалдың өзі күтіп отқан жоқ сияқты, жұмыт үзген сияқты, қош мені деп, өздеріңе келсін деп. Құралай да жоқ екен. Құралай да жоқ шынымен де. Аяулым айтпақшы, иә, үйленуге ұсыныстан кейін бірден үміткер. Алиге келген сияқты үміткер. Али, иә, Али, Али. Маған келуі мүмкін ғой. Маған да келуі мүмкін. Саған да келуі мүмкін, бәрі мүмкін, иә. Майраның алдындағы айтқанынан кейін енді білмеймін, келе ма келмей ма, жігіттер қорқып жүрген шығар. Мен ойлаймын, Құралайға келді деп. Шақ мырза, біз уже қызды жапырақ құсап сарғайып сарғайып болды ғой, уже қорайын деп жатыр. Жақында құлайсыңдар. Майра айтып отыр ғой, маған келсе екен деп. Жаңа кім айтты, сол сөзге қоса кетейінші. Негізінде Майраны келіп таңдайтын адамға мен айтар едім, бас жасамай ма бірдеңе деп. Негізі ауыр айтсам кешірім сұраймын, негізінде иә. Жоқ, андай нәрсе де енді көлікке қарайды, енді дүниеге қарайды. Махаббат деген нәрсеге ысырып тастағанда барлық нәрсені дүниеге қалып қойған сияқты жүрегінде. Неге көлігі бар жігіт келеді да енді келсе? Көлігі бар адам бас жасамай ма не? Жоқ, көлігі болмасашы, болмай келсе. Болмаса, мен айттым ғой алдында, көлігі болмаса да, болса да, негізі көлігі болған жақсы әрине, но болмаса да қабылдаймын дедім. А, онда солай дұрыс. Жұп болғанша көлік алады ғой? Жоқ, мен Құралайды дедім да, Шақ мырза. Келген үміткерді сүмілік, сүмілік деп отыр. Қойбай қойдың ғой. Темадағы ауызыма ие боламын деген секілді. Енді ойланбай шығып кетті. Молодец, молодец. Неге қыздарды бәріміз төмен түсіріп жаман сөйлейміз? Бәріміз емес, Ерлан деп айтшы. Өткенін айтпай ақ қойсақ, сосын жаман сөздер сөйлемей ақ қойсақ, басын жасай ма деген нәрселерді айтпасақ екен. Ұлдардың тарапынан қыздарға сыйластық көрмейміз. Сен маған айтасың ба, Камерут? Иә, иә, Самғат екеуіңе. Жалпы ұлдар тарапына. Басын жасай ма, иә, өткенің былай деген сияқты нәрселерді айтудың қажеті жоқ. Жоқ, енді бүйтіп айтудың да себебі бар ғой біздіңше. Мысалы Майраның өзіне сыртта не істесең, мен байлыққа, ақшаға, жігіттің ештеңесіне қарамаймын дейді да, и ортаға шыққаннан кейін автомат түрде елдің алдына шыққаннан кейін талаптар өзгеріп кетеді. Елдің алдында қандайсың, сыртта да сондайсың ба? Демек, сол не сақталу керек. Иә, сол сұрақ қойыншы, неге өзгерулердің себебі неде? Просто иә, жарайды, эфирдің буы болып кететін шығар мүмкін.
А неге сыртта қандайсыңдар, іште сондай болуға неге болмайды? Енді үміткермен, мысалы, сендер де кездескенде мында эфирге келіп айтып отырасыңдар ғой, үміткермен кездесу маған ұнады дейсіңдер де, одан кейін келесі эфирде айтасыңдар, маған қыз ұнамады деп. Мысалы, Али, сен. Елдің сырт, мен жалпы эфирдің ортасына да келіп айттым ғой, қыз ұнамады, сосын таныстықты тоқтаттым келді деп. Мен айттым ғой. Енді ұнағаннан кейін ұнамады да енді болады шығар енді болмай ма ондай дым үйленіп кетуім керек па менің сонымен Майраға келсе ол кісінің басында ақаулығы бар дейсіз жоқ ақау емес енді кешірім сұраймын бірақ та қателесіп келетін шығар деп ойлаймын негізінде қате ойланып лучше бір жаңағы дүние емес махаббатты аңсап отқан қызға келсе ол жақсы тап қазір Майраға келсе ыңғайсыз болып қалмай ма сосын үміткер шыға салып самға жаймай сен не үшін айтасың айтса олар сен иә ол кезде көре жатармыз қойып беремін дейсің ғой факт бойынша барлық иә факттерді жарайды көрейік ендеше Dark Star тобы ортаға келіңіздер қашан еді ана қашан біз қысқа көйлекті талқыладық алдың күні иә кеше емес алдың күні сен есіме түсіп кеткен ғой жай отыр Майра ортаға шығамын деп ойламай қалдың ғой деймін иә иә сіздер қалайсыздар бізде бәрі керемет сонымен саған үміткер келді кәсіпкер болсын иә енді мен оның алдында просто сынаған болатынмын енді сынадың ба иә бірақ ол сынақтан ол енді өзі бас тартты мен былай қазір мен мысалы Майраның талабына бола жаңағы хронологияға назар аударғым келеді де сен әуелгі кімге кемеңгерге үміткер болдың айсажан мен танысқың келді содан кейін кім бар еді сен тағы да ерланмен танысқың енді ерланда машине бар тағы кім сардар сардар содан кейін тағы да сен кемеңгерге екінші рет үміткер болып келдің ғой бірінші рет кімге келдің бірінші рет ақылға келдім ақылға келдік иә так бұл қара төрт адаммен танысуға тырысыпсың оның 50%-ында көлік жоқ и 50%-ы сенің енді балаңмен құрдас жаста енді шіле елу емес 75%-ы балаңмен құрдас жаста сосын соны ойлап отырмын ғой енді жас қара мен де сен анықтап кет сен жамандап отқан жоқпын енді жасы 20-дан енді асқан жігіттің перспективасы бар деген оймен келуің мүмкін иә яғни бұл болайын деп тұрған бала әлі иә кішкентайынан бірақ болашақта жақсы болады ау деген үмітпен сонымен арақатынас құрым деген ниетің болды иә дұрыс айтасыз ал ерлан сияқты жігіттерге келген кезде онда оның уже перспективасы қазір міне қолмен ұстап көзбен көрілетін бірдеме болу керек яғни жігіттің жасына байланысты сенің талабың ауысады егер жігіт жас болса көлігі де үйі де болмаса болады бірақ талапшыл талантты көз жанып тұрған болсын ал егер жасы 30-дан асқан болса онда бәрі болу керек бәрі болу керек міне сіздер Майраны дұрыс түсінбей жүрсіздер міне талап неге ауысады дейсіздер меніңше Майра өзі де оны түсінбей жүрген еді сіз бірақ қазір әдемілеп тұрып орынды орнына қойып бердіңіз ыңғайсыз сұрақтар біршама аздау болатын болды мына түсіндірмеден кейін үміткерді шақырамыз ба иә сөйтейік көрейік кім келген келіңіз сәлеметсіз бе қош келдіңіз сәлеметсіз бе қош келдім есіміңіз көргеніңізге қуаныштымын біз де өте қуаныштымыз рахмет есіміңіз есімім алмазболат 2004 жылғымын шымкент қаласынан боламын керемет 2004 Амина неге күлді 20-дасыз иә кім күліп жатыр 2004 так математикамыз қандай қазір қай жыл 2024 2024-тен 2004-ті алсаң қанша болады 2024-тен 2004-ті алсаң қанша болады микрофон 24 24 ба 24 болады иә 2004-ті алсаң 24 болады жоқ сақым мырза қазір есептемей ақ қойыңызшы пожалуйста 22 Майра қобалжып тұрмын 22 ғой 22 22 жастағы 2024-тен 2004-ті алып таста так 2000-ді алып таста жоқ бүйтейікші миы шатасып қалды 24-тен 4-ті алып тастасаң қанша болады 20 оу бинго
20 жаста ма? Прикинь! Я 20 жаста. Мен айта кетейінші. Мен енді ұялып қалдым кішкене. Ұялып тұрмын. Ұялмаңыз. Шақмырза қай жерден келді деді? Қай жерден келдіңіз? Шымкент қаласынан, Алматыда 5 жыл болды жүргеніме. Қанша жыл болды? 5 жыл болды Алматыда жүргеніме. 4-тен кейін болатын сақтай. Сонда сіз студентсіз ба? Студент болған жоқ, бітіріп қойдым. Бітіріп қойдым. Колледжді бітіргем. Шақмырза, Қадуа ханым, негізі бұл деген 20 жасар жігіт жалпы Айса жанға сардарлардың жастарына қараған кезде негізі патолог болған сияқты деп айтам. Негізі жындының сандырағы келеді деді ғой. Айса жанмен таныстық тоқтағаннан кейін Майраның өзінің аузынан шыққан болатын. Мен Айса жаннан да жас жігіт маған әлі-ақ келеді деп 20 жасар деп. Міне осы айқын болып отқан сияқты. Дұрыс қой, Айса жан қартайды ғой, жын түрін қараш. Айтпақшы, Айса жанға бір шелекпе бірдеме алып келесіздер ғой деймін қасына. Қазір бір 5 минуттан кейін құсатын сияқты. Жоқ, бірақ түр жаман болып. Шақмырза. Иә. Енді. Ой. Мен ішпедім, ішеге істемедім. Мен саған іштің деген жоқпын ғой, жоқ, болар. Тұрым, алғашқа ұқсап атқан шығар қазір, бірақ мен просто. Жоқ, енді қазір бір кәдімгі. Ауырып тұрып, грипп, вирус қазір, сол үшін ауырмаңыздар. Сол үшін қасына шелек қойып қойыңдаршы, өтініш. Жоқ, былайша негізі. Қарағанда мен красавчик жігіт. Таныс бақыты болсын. Негізі бір 20 жасқа таңғалатын дымы жоқ, сен Кемеңгер келген уақыттың өзінде жас 20-да болған. 23 жылға иә. Ондай бір. Енді мен айта кетейінші, мына жерде Галина айтып отыр ғой, жындының сандырағы келеді деп. Енді бұл жердегі жынды Майра болып тұр ғой сонда. Бірақ та мен енді оның мысалы бойынша, бірақ та мен айта кетейін, жігітті Майра таңдап келіп тұрған жоқ, жігіт Майраны таңдап келіп тұр ғой енді бұл жолы. Енді Майра өзі жас көрінгендіктен өз жасынан сол үшін таңдап келді деп ойлаймын, бірақ енді таныстықты жалғастырмау Майраның еркінде. Енді егер 2004 болса, онда машинасы болмауға болады, иә, әлде егер. Мен негізі Альмир анық заттарды қалай күшті тізбек дейсің, е? Рахмет. Қалай біліп қойдыңыз сол бәрін? Мен байқамай қойған едім да осы кеше. Ауырып бүгін температурамен отырып что жігіт майратанды, мә. Альмира. Сонымен не ғой? Не деген келді сонымен? Сол бағана сұрақ қойдым ғой. Қандай? Машинасы болмаса болады. Машинасы болмаса бола ма? Болады ғой. Енді жас жігіт болса онда я болмаса болады әрине. Енді өзіне сұрап көрейік, негізі көлігің бар ма? Көлігім жоқ. Потому что мен шетелде жұмыс істегеннен кейін маған көлігім қажетті етіп, сол үшін. Қай шетелде деген сұраққа, ха, молодец, дұрыс дұрыс. Қай елде? Турция, Стамбул, Египет, Дубай. Вау, мықты. Қараш, 4 мемлекет: Турция, Стамбул, Египет, Дубай. Турция, Стамбул енді. Жоқ, енді Анталия, Анталия, Стамбул. Қобалжып жатырмын деңізші, иә, Анталия, Стамбул. Сатасы қол мен? Египеттің қай қаласы? Енді 20 жас қойын, кешіремін десе. Египеттің өзінде? Жоқ, енді қалалары бар ғой ішінде. Ол жерде мен 2 апта ғана болдым. Қай жерінде болдыңыз? Не, пирамида жақта болдым. Сол жерде отельдер бар ғой, пирамида. Ол жақта пирамидалар көп негізі, біріншіден. Екіншіден енді білмеймін, Шарм эль-Шейх, Каир, тағы кім не бар? Каир дей салсаш, астанасын атай берсеш. Каир да. Каир ғой. Кім болып жұмыс істедіңіз ол жақтарда? Ресепшн болып істеген. Отельде де. Каирдің теңізі күшті негізі, иә? Сонда ағылшын тілін жақсы білесіз ғой да? Ағылшын емес, түрікше ғой. Сонда Каирде отельде жұмыс істедіңіз ба? Иә. Анандай 5 жұлдызды отель теңіз жағалауындағы. Кім болып жұмыс істедіңіз? Ресепшн. Кешіріңіз, Египетте жүрген кезіңізде теңіз жағалауындағы қонақ үйде болдыңыз ба? Каирде. Бәлкім онда Каирда емес болған шығарсыз. Жоқ, мен бұл мысалы, сіз шетелге демалуға келетін болсаңыз, мен сізді күтіп алып көрсететін боламын. Гидсіз ба? Ну, гид болғанда емес, бізге айтады. Үлкендер, типа, мен хабарында, мен потому что білмеген соң, біз мен қасымда біреу жүрді да, сол жерде мен ағылшын білмеген соң, мен түркше ғана, мен қай не аламадым да. Енді мысалға, адамды күтіп алу үшін қандай аэропортқа бару керек екенін білу керексіз ғой кем дегенде. Және ол қай қаланың аэропорты еді? Жоқ, бізге особенно Стамбулдан келеді. Стамбул, Анталиядан келеді, содан кейін мен күтіп алатын болам. Ана бір күн, 3 күндік турлар бар ғой, ана пирамидаға алып келеміз деген. Турцияда жүрген кезде, Анталияда жүрген кезде сондай ұсынады ғой, сонда жұмыс деген шығар бәлкім. Бәлкім, жарайды. Жарайды, оны анықтап. Қайырдың теңізі Астананың теңізінен жақсы негізі. Ау?
Шын айтам. Не дейсіз? Каирдың теңізі Астананың теңізінен жақсы. Шуан, нерде чалышыорсуңуз? Робинзонда чалышыорум. Нерде? Робинзон отелде чалышыорум. Робинзон отел. Бурда ма эле? Эбе. Бурда отеле. А, бурда. Бурда керабинзонду билмейсиңби? Тамам. Сенге Казакстандагы айгылы Робинзонду билмейсиң ба не? Осындағы Робинзонда жұмыс істейсің бе деп сұрап отыр да просто. Иә, осындағы Робинзонда. Кеттік түркше конушалым, Шах мырза. Иә, кеттік, иә. Сонымен, жұмыс істейді екен жігіт, шетелді аралап жүргендіктен маған көлік алудың қажеттілігі жоқ дейді. Бірақ мәселе мынандай ғой, жігіттің есімі кім деді? Алмас болады дейді. Алмас, алмас, не ғой мына, көлік ала алатын жағдайым бар ма деген сұрақ қой негізі қыздың мен. Құдайға шүкір, жетеді. Жетеді, иә? Иә, жетеді. Өзіңнің мысалы Алматыда 5 жыл болды, иә, тұрып жатқалы. Иә. Енді көлік алуға мәнісі болмаса, онда бір пәтер алудың да мәнісі болған жоқ Алматыда, дұрыс па? Мүмкін. Бәлкім мүмкін. Бірақ өзің қазір жалдамалы пәтерде тұрасың. Иә. Немесе достарыңмен? Жоқ, достарыммен тұрамын. А, достарыңмен тұрасың. Аха, окей. Бірақ Шымкентте, жаңағы өзіңнің қара шаңырағың бар. Иә, Шымкентте. Керемет. Неше ағайындысың? 3 ағайындымыз. 3 ағайынды, сен үйдің? Үлкен ағам бар, и сестрам бар. Сен үйдің кенжесісің деп. Иә. Аха, толық отбасынан. Иә, толық отбасы. Ата-анаң барлығы Шымкентте. Иә. Ой, керемет. Қараш Майра, кеше қарын ашуға кішкене тыржиып едің, бірақ жігіт Шымкенттің қара шаңырағының иесі. Алмазға сұрағым бар еді. Сіздің ата-анаңыз или бауырларыңыз біледі ма маған келгеніңізді, келетініңізді? Білгенде, иә, біледі. Үйдегілер әкешем білмейді, но сестрам біледі. Потому что маған үйдегілер қарсы шықпайды. Дұрыс қой. Ата-анаңыз қай жылғы? Сізден біраз үлкен да. Иә, білемін. Соны анықтайықшы, ата-аналарыңыз қай жылғы? 63-74. 63-74, міне қара. Мен Алмасқа сұрағым бар еді. Жалпы 20 жаста болып, осындай жетістіктерге жетіп жатыр екенсіз. Өте керемет көрсеткіштердің бірі ғой. Бізде мысалы тілек деген тілек бар, мысалы Ерлан аға бар. Сіздер жастарыңыз 30 жасқа келіп қалды. Мысалы, Майраның да талабында бар деген сияқты ғой. Жалпы 30-ға келген орда бұзар деп айтады ғой. Сол үшін сіздерде мысалы қазіргі таңда бір алға қойған мақсаттарыңыз бар ма? Мысалы, көлік алу, үй алу деген сияқты тілек. Мысалы, сенің жасың 27-ге келді. Не бітіріп жүрсің деген сияқты ғой, өзіңдей алмас деген. Жоқ, мен просто біздің қатысушы жігіттерге қарап былай қарап отырмын да, өзіңдей 20 жасар жігіт уже 4 елде мысалы шетелдерде жұмыс жасап, уже көлік алуға, уже әрекеттеніп жатыр екен. А сен қанша жұмыс жасаған білесің ба? Мен Дубайдың Стамбулында жұмыс жасаған ғой. А сен онда қазір 27 жасқа келдің, сонда әлі ешқандай жетістікке жетпеді ме? Жетістік дегенде енді бір дүние мен жетістікті өлшеуде мүмкін қате шығар, бірақ та бір астыңда хотя бы бір көлігің болу керек деген сияқты ғой. Жауап бере кетсең. Иә, құдай қаласа осы жақын арада болады, көлікте, үйде бұйырса. Ал жетістік деп атсың ғой, иә? Қазіргі таңда мен осы өнер саласына жүгінген кейін көп демей қойын, енді біраз бір оңға таяу әндерім бар, соны шығармашым айналып жатырмын. Мендегі жетістік осы деп айтсам болады. Тілек қайдан кіріп кетті мына әңгімеге, түсінбей қалдым. Аха, сонымен ата-анасы 74-ші және 63-ші жылғы екен. Алмас, сізге жас мәселе емес қой да? Ол жайтса енді кетіп тұрғаннан кейін мәселе емес. Еспей қалдым. Енді мен сізден жасым екен ғой. Жоқ, мәселе жаста емес қой. Махаббат жасқа қарамайды дейді ғой. Мен қайтқанымды ұнатып келдіңіз. Тым үлкен, иә, жас айырмашылығы. Да. Ата-анаңыз қарсы болмай ма? 14 жас қой. Қарсы болмайды. 14 жас. Иә, 14-ақ жас қой. Көрген ханым, мен бір сұрақ қоя кетсем мына жерде. Мен Абзал, үміткерге бір сұрақ қойып жіберейінші. Абзал. Бауырым. Қойшы, брат. Абзал. Бауырым сені. Абзал. Үміткер, бауырым, сен жассың ғой әлі, просто 34-тегі жасқа әйелге келіп отырсың ғой, шыны керек. Сен дайынасқа тыққасық болып келіп отқан жоқсың ба? Сосын просто өзіңе мама іздеп отқан жоқсың ба мына жерде? Ойбай. Причем тут мама, мысал? Жоқ, сен қарашыш, мына жерде Майраның үйі бар, машинасы бар, сенде дым жоқ дегендей. Сенмен көтерілетін уақыты жоқ. Ол сенмен көтерілсе жасы 60-тан асып кетеді өзі. Ал түк бәлкім болатын шығар менде. Көрмейтін шығармыз. Сен жаста айырмашылық сезініп отырсың ба? 34 жас. Не бары 54-те болады. Жоқ, сонда жоқ, өзіңе мама іздеп отқан сияқтысың просто сен. Отқан жоқпын ғой. Иә, солай бола салсын деп өзің дәлелдеп отырсың. Иә, солай бола салсын. Мен танысым көргім келіп тұр.
Сен сонда үлкен жастағы әйелімен танысатын ба? Махаббат жасаға қалмайды ғой мысалы. Ерке есмаханнан қаламыз ба бізді? Негізі қарайды ол. Негізі қарайды. Жоқ, сен үшін қарайтын шығар. Неге мысалы? Бес саусақ бірдей емес. Қарамайтын. Қарамайтын дәлелдеп жүрген мысалдар бар ғой. Сен өзің таңдауың бар. Мысалы Камиланың жасы Әлібектен 2 жасқа үлкен. 2 жарым. 2 жас қой, нормально. Бірақ жас қой ол. Нормально. Мен де мысалы 2 жас үлкен қыз келсе, мен де қабылдаймын. Мен 5 жас үлкен келсе де қабылдаймын. Бірақ 14 жас слишком ғой, шақырма. 14. Енді 2-сіне 14 ой қабілетіне көрігіз орында. Бәрі полеон білініп тұрады. Жоқ, негізі Шақмырза Шымкенттікісіне білім айтқан. Бірақ Шымкентте ондай нәрсе мен ойымша қатал қарайтын сияқты негізінде ше. Енді салт дәстүрге қатты қарап қалған, сондай мекен болғаннан кейін. Батыста қатал қарамайды негізі ондайға, ә? Ау. Батыста ондайға қатал қарамайды. Жоқ, жалпы енді айтып отыр ғой, ата-анам Ақтөбеде мысалы түсінер ме еді? Ақтөбеде ондай нәрсені түсінбейді. Мен өз басым лично өзіме келетін болсақ, менің мысалы үй ішім ондай нәрсені түсінбейтін еді мысалы. Кімдер Ерке мен Райым қай жақтікі? Батыстікі ғой екеуі де. Енді жоқ, Шақмырза, мен сұрақ қойғым келіп отыр. Ата-ана жаңағыдай қарсы емес деп жатсың, енді болашақта білмейді еще сен атанан келгеніне осындай Майраға. Ертең біліп көріп эфирден көріп келгеннен кейін осындай бір сұрақтар болса, балам бұл не істегенің деп сол кезде не болады деген сұрақ. Маған ата анам айтқан, өзіңе ұнаса болды деп ше. Мен қарсылығым, ешқандай қарсылығым жоқ деп. Оның үстіне енесімен жақсы тіл табысуға ықтималдығы көбірек. Просто мына жерде жиі үміткер ойнау үшін келіп тұрған сияқты Майрамен. Просто сен енді тағы айттым ғой, тағы айта кетейін, дайын асқа тықасық болып келіп отырсың, аузыңда сүртің сүртіп жібер болмаса. Бастысы сен ба? Мәссаған. Сүйтейін ба? Түсінбедім. Сүйтейін ба деймін да. Жоқ, дұрыстап маңқылдама, жауап берші. Сүйтейін ба деймін да. Сен өзің таңдауың ғой, дұрыс па? Мысалы өзің қыз, қай қызы саған ұнаса, соған өзің таңдауың болады ғой. Мен таңдауға сол қарағаннан кейін мен келіп тұрған шығар. Сен ойнау үшін келіпсің ба? До конца үйленіп кетесің ба болмаса? Бәлкім до конца болатын шығар. Көреміз ғой, таныстық енді болады ғой. Саған қарамайды просто Майра. Сен Майраны сен білмейсің ғой. А? Мына жігіт сен қызғанып отыр ма? Жаныма шығып отыр просто Шақкеріміз. Жақсы көрсең жақсы беремін. Жоқ, жоқ, жаныма шығып отыр. Просто 20 жастағы әлі сүт қой бала, бесіктен белі шықпаған. Майраға ұнайтын шығар ол сүт. Қайдан сүт ішетінді, сүт ішуді жақсы көретін шығар, кім біледі. Шүкірала брат, қаншама мына жерде проблема, ой, әңгіме, общение, қаншама тарихымыз өтті басымызда. Енді мынандай жауап, точно сені айтып жатқан сөзіне мынандай жауап бар брат. Еркек деген брат 40 жаста, ой, 20 жастағы жігіт еркек сияқты өзі болады брат. 40 жастағы мужиктер бала сияқты болады да негізі. Сол үшін брат, мына сүтіңді сүртіп ал деп жатқан орынсыз брат. Таңдады ма, танысында не қыласың олай? Бір Айсажан, мен айта кетейінші, Шүкіраланың Майраға, Майраның үміткеріне бір тірелуінің өзінің себебі болған бар сияқты. Себебі неге? Бүгін таңертең ғана бір осы соңғы кездері бір кішкене Шақмырза, қарашы, бір өзгеше көзқарастарды байқап жүрмін да. Жаңа ғана таңертең біз студияға жиналып жатқан кезде мына жақта шетте Шүкірала отырды, Майра кетіп бара жатыр, и Майраның қолынан ұстайды да, тартып жібермейді да Шүкірала. Жоқ, бір көзқарастар сондай болды. Енді келіп, енді келіп сен Майран үміткеріне атылып жатсың. Сонда біз не ойлауымыз керек деген сияқты ғой? Сен бір-біріне ғашық деп ойлауымыз керек. Мүмкін. Сонда менің Майраға сезімім бар да? Мүмкін. Сен ойнап жүрсің ба не Шүкірала? Мына жерде не істеп жүр? Дайын асқа. Дайын асқа, дайын бол, дайын. Дайын асқа, дайын бол жүрсің ба Шүкірала, не істеп жүрсің? Мен үйреніп жүргенмін ғой. Менен? Иә, сен үйреніп. Табыпсың ал үйренетін адам. Үйренбей ақ қойшы менен ештеңе. Мен сенен наоборот үйренейін десем біз. Шүкірала қалай дедің, дайын асқа? Шақмырза енді осы. Шақмырза осы сөзден кейін Шүкіраланың алдында мен жала жаптың, сен мен қалай ақша табатыныңды білмейсің деп айтып еді ғой. Сол сай сол сөзімен сай келіп тұрған сияқтысың Майраның ақшасы үшін ғана. Ой, Диана қумаш, не айтып кеттің? Қайдағы ақша? Дұрыс, жақта жігіт. Көлең бар деген сияқты. Майра? Маған не болып жатыр? Сен сезіп жүрсің ғой, мына жігіттің бір саған келіп әңгіме айтып жүр ма? Ондай жоқ. Нақты ма? Камила ханым, жоқ, ондай болған жоқ. Әйтпесем дайын асқа кәдімгідей 2 метрлік қасық болып ыңғайсыз болып қалмай ма Шүкірала? Ондай әдетім жоқ мен. Анық таяқ жарнамадан кейін. Замуж не хочу, главное карьера. Эй, қайдасың дұр, тілдер, тілдер. Еще молодая, 95-го. Эй, қайдасың дұр, тілдер, тілдер. Сонымен Шүкірала, қайдасыңдар тәтелер деп сенде жүрсің ба не? Жоқ, мен Шақмырза айтады жарнама кезінде дайын асқа тік ожау болайын.
мен айттым білет, просто мен негізі мен ойым болатын болса, Майраға мен сезім білдіре салам, маған қиын емес. Просто мына жердегі үміткер түсінбей отқаным 20 жасы 20-да болып дайын затқа келіп отыр да, соны түсінбей отыр ма? Болмаса бірге көте. Енді тыңдап кетіңізші. Енді тыңдап отырмын. Кешіріңіз, тыңдаймын. Жасы 20-да болып, мысалы бірге көтерілейік деп отыр, бірге көтерілсе енді 60-тан шығып кетеді жаңадай айта кеткенде. Просто өзіне қатарлас қызбен келсе бірге көтерілетін шансы бар да. Жоқ, андай ғой. Просто Майраға жігіттер не ойымен келеді? Жас жігіттер дайын затқа дайын затқа келіп, шалқай өмір сүру үшін келеді болды. Мен Майраға көзім салған жоқпын мен. Ойна, мына жерде бәріме ойнайтын бар. Әлі деп айтты, әлі. Мына жерде бәрің әзілдесесіңдер ғой. Кәм өздеріңді идеалды адам сияқты ұстаңдар. Сенің таңдауың ғой, дұрыс па? Ау. Сенің таңдауың ғой. Кімді? Солай, сен солай қабылдап отырсың ғой, типа, дайын қасқа, тық қасқа деп, ше? Менің басқа шығар мүмкін көз қарау. Оныкі басқа шығар, е? Қазір енді жігіттің логикасын түсініп көрейік. Әуелі 20 жастағы жігіт сені таңдап отырғаны сені қуанта ма, жоқ па? Я, бір шетінен қуантып отыр. Негізі қай шетінен қуанды? Мына шетінен ба? Иә, мына жағы қуанып отыр. Екінші жағы кішкене енді бір енді көп қой минустар жаңағыдай. Мен бірінші қартайып кетем, ол ертең. А сен кемеңгерге келгенде ол шетін ойламадың ба? Ойладым тоже. Аха, сосын. Ойладым, бірақ сонда да көргім келді да. А қазір көргің келе ме? Иә. А, болды, болды, көрдің бе? Майраға ұнап отыр. Ең бастысы Майраға ұнаса болды. Сонымен Майра, жігіт туризм саласында жұмыс істейді екен. Шетелдің төртеуін көріп ұстапты. Каирдің теңізіне шомылыпты. Ары қарай не қызық енді жігіттің өміріне? Қас көрермендер ойлап қалатын. Көрін кеп тұр, шымылдырық. Негізі сарказм. Ол жақта теңіз жоқ екенін біледі негізі. Әдейі деп. Деп емес енді, сізге анықтап кетейін, әйтпесе ойлап қалар Шахмырза мына жерде. Мен география білмеймін. Шахмырза, мына жерде Алмасқа сұрақ қойып кетсем бола ма? Ата-анам білмейді келгенімді деп отырсыз ғой, болашақта таныстықтарыңыз бәрі жақсы болып кетсе, ата-анаңыз, тем более сіз шымкенттікісіз да, туған туыстарыңыз қарсы болып жатса, таныстықты тоқтатасыз ба? Жалпы, қайырлы таң. Деп айтайыншы сізге. Қойып тастағам, проблема жоқ деп айтты, барлығы күшті болса. Жоқ, проблема жоқ деп айтады, бірақ ол жақта бәрібір ата-анасы, туған туыстары араласады ғой. Сонда да ата-анам менің выбырыма қарсы емес, никогда мен өзім таңдауым жасаймын деп айтып жатты. Самғаттың танысы ғой, сұрап алды. Бәрібір ата-анасының қарсылығынан атып кете алмайды. Ата-анасы заманауи шығар. Иә, 74-ші. Ондайға қарсылығы жоқ. Өзің таңдауың деді ғой. Не өзің қалай таңдайсың? Ұнатқан қызыңды ал деді. Тем более, мен өзім Шымкент жақта келін болғаннан кейін, ол жақта тем более ажырасқан баласы бар. Енді ол сіздер жақта ғой. Енді мен ойлаймын, ол арғыртай таныстық жалғасса көре жатар деп. Жалпы ас үйге қалайсыз? Майраға, иә. Болашақта күйеуінің енді жігіті болса да, тағам жасап бергені ұнайды. Қандай тағамдар? Және жалпы сондайға үйренген Майра. Иә, үйренген. Мысалға, бір күні ол жасаса, бір күні сіз ас үйде жүрсеңіз деген бір ойлары бар. Болмай ма олай? Ондайға неім жоқ. Үй шаруасына көмектесу сонда мүлдем жоқ па сізде? Мен негізі айтсам, шынын керек, мен өзім бөлек шыққым келеді. Потому что үйдегілер ағаммен бірге тұрады. Тұра тұр, Майрадан бөлек шыға алмайсың ғой енді үйленіп жатсаң да. Жоқ, үйдегілерден типа өзім семейный обстоятельство. А, иә, үйдегілерден бөлек шықтың, сонда Майра айтады: "Ей, жігіт, Алмас, тамақ жасасаш, отыра береміз бе?" деп. Жасай аласың ба? Ол кезде андай ғой, енді жұмыстан келсе, шаршап қалса, енді неге істемеске деген. Дұрыс. Братала, мен айта кетейінші үміткерге. Братала, жаңа бәрін істетіп жатыр екен ғой, бала туа салсайшы деп. А, сөйтейін ба? Бала. Әне, тамақ істеген жігітіне бала туу керек па? Ер адам негізі қазан ошаққа араласу қатесі. Жоқ, сен вообще сөйлеме. Ер азамат қазан ошаққа араласпау керек па? Жоқ, ол нәрсеге, ол нәрсе дұрыс емес. Өзім семьямда мен әкем деген. Жоқ, кухняда ең тәтті істейтін адам ер адам істейді. Сонда, Шон, қарашы, мен өзімше Шахмырза. 2 жыл бойы повар болып жұмыс істеген ғой, сонда мен әйелге жақын боламын ба сонда? Жұмысым ол. 2 бала тапты. Енді оның өзінің таңдауы ғой сондай. Енді солай өзі ойлап тұр ғой. Иә, енді айта кетейінші, қазан ошаққа араласқанның ешқандай несі жоқ. Той томалақ кезде біздің үлкен кісілеріміз де соның басында жүреді да, енді көбіне енді. Той томалақ болды, иә, шүкір Алла, түсіндім енді. Майраға сұрақ қойып кетейікші, пожалуйста. Барлығымыз қазір
жігітке қарай атылып аттық та барамыз. Майрадан сұрағым келіп отыр. Негізінде оңтүстікке келін болуға қалай қарайсыз? Негізі кеше байқадық қой, бір ішек қарын ашудың өзінде бір жер кеніп қаларында, ол жақта Шымкентте біз білетін болсақ, енді ондай нәрсеге қатал қарайды. Енді салт дәстүрге дегендей, жаңағы ас үйге, жаңағы күнде той тұмалақ болып қалуы мүмкін деген сияқты. Сол нәрсеге дайынсың ба сен жалпы өзің? Дайынсың ба? Иә, сұрағың орынды. Енді бірақтан да мен ойлаймын. Дайынсың ба? Бастапқы кезде, иә. Келіндік қызметімді атқарамын, иә. Одан кейін біз бөлек тұрамыз ғой. Алмаз бен. Жоқ, бөлек тұрасыз. Сіз бөлек тұрасыз ба? Да, бөлек тұрамыз. Келіндік қызмет деп жатсың ғой енді. Не жасауға дайынсың? Қолымнан келген нәрсе. Не келеді қолымнан? Жоқ, картошка мен пияз өсіреді. Ішек қарын ашмайсың. Ішек қарынды мен уже кеше көріп үйреніп алдым. Қолымнан келетін сияқты. Қалған беш барма, қалған тамақтарын бәрін жасай аламын. Қонақ күте аламын. Ерте тұру. Ерте тұру. Енді бәрі бірден басталмайды ғой, бәрі постепенно басталады ғой. Иә, оны түсініп отырмыз ғой енді. Таңғы 5-те тұрып есік алдын сыпырып қою, одан кейін ыстық шайын қайнатып, ата-енені ояту, шайларын беру. Келеді ғой бұл. Я бастапқы кезде да. Бастапқы кезде, а одан кейін келмей қала ма? Одан кейін жоқ. Қанша уақыт? Одан кейін. Енді бір апта шығар. Қанша уақыттан кейін сен ұмытып қаласың? Бір апта? Ну, мүмкін бір апта. Мүмкін бір күн. Шақпырса бір апта таңертең тұрып есік алдын сыпырып шай қайнатып беремін. Камила ханым, мен келін білмеймін да, қалай келін болып көрмегеннен кейін білмеймін. Мен бәрі ойлайды, енді ажырасқаннан кейін бұл келін болды ғой, бұл бәрін білу керек, қалай білмейді, ұят деп айтып жатыр да. Просто мен шетел азаматына келген кезде, шетел азаматына болғаннан кейін көп нәрсені білмеймін. Жоқ, мына жерде айта кетейінші, бір жағынан шы бағана Шүкіраланың айтқанын түсінбедім, там әйеліме тамақ жасамаймын дегенде. Негізінде бірақ дұрыс шы, мен өзім әйелім мысалы бала туып беріп жұмыстан, например, шаршап келгеннің өзінде, или там бір шаруаларды келгенде мен жасауға дайынмын шы. 100% бірақ тамағын жасап беріп, ішек қарын болам, өзімді өзім айттым ғой өткенде, тазалап беремін ода тұрған. Әйелің алды ма, сен әйеліңді алдың ба? Жоқ, енді мен саған айтып тұрмын ғой, Шүкірала, таңертеңнен кешке дейін үйдің тірліктерін жасап, тамақ істеп күтіп отырамын деп тұрған жоқпын мен. Уақыт келгенде, шаршап келген кезде неге көңілген көтеріп жасамасқа ол? Завтрак в постели деген нәрсе бар андай. Уйдени деген романтикно. Никанай. Ауырып қалса болады жасап беруге. А, былай шаршап келді, жұмыстан келді. Е, болмайды ол, никанай. Жоқ, Шүкірала. Жана. Мен Шүкірала. Дұрыс емес. Те тұратыш гүбір-гүбір етеді. Дұрыс менің. Мен айтайын. Негізі бауырым дұрыс айтасыз, мен де келсем, ол да тұрған ештеңе жоқ. Ел әйел адам аяқ ауыр болып қалады, мысалы, кейде жұмыстан шаршап келеді. Мен тем более өзім ас үйге жақынмын, өзім тамақ істеуге ұнайды маған. Сол себепті ода тұрған ештеңе жоқ. Сен күбірлі берме, иә. Жоқ, просто Шүкірала, сен қазір жалдамалы пәтерде тұрып жатсың ғой енді, иә. Мысалы, үйде тамақ жасайтын шығарсың өзің кейде. Жасамайсың ба? Аш жүресің ба сонда? Сырттан жейсің. Қандай тамақтар жейсің сыртта? Қандай тамақтар жейсің сыртта? Сыртта кәдімгідей. Сэндвич сондай ма? Жоқ. Жоқ, қазір сен андай бір айтып отырсың ғой, ондай нәрседе мен шынымен үйде тамақ пісірмеймін. Намыстанамын деген сияқты қыл. Біз мысалы үйде балдар болып тұрған кезде, кейде қарын ашқан кезде енді тамақ жасаймыз, иә. Өзімнің жасаған тамағым өзіме ұнайды да. Бірақ та былай әйелге келетін болсақ, жаңа қосыла кетейін, Ерлан ағаға, кішкентай Ерланға жалпы әйелге көмектескенде тұрған ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ. Потому что бізде өзімнің әулетімде той тумалақ болған кезде всегда қазан басында үлкен ағаларымыз жүреді біздің. Ода тұрған ештеңе жоқ, мысалы күріш жасап деген сияқты қылып. Ал әйел ол и так та жұмыстар көп болады ондай кезде, моменттерде, иә. Вот сол кезде шамалы көмегіңді беріп жіберсең, ода тұрған сенің еркек деген нәрсең түсіп қалмайды. Әйел түгілі мысалға Шахмырза жақында редакцияға күшті андай лепешки жасап алып келген еді, иә. Өз қолымен пісіріп, еңлігімін қазір құлағыма айтып жатыр, әлі күнге дейін дәм аузымнан кетпей жатыр. Жоқ, шыны жоқ, өтірік айтып тұрған жоқ. Кешегі мысалы қыздар тазалаған қарын жаңағы шекті тастады деп ойлайсыз ба? Жоқ, оны да редактор соғып алды. Күшті тамақ жасадық. Жоқ, шын айтамын. Жоқ, оны да ер азамат жасады деп айтайыншы. Кім жасады? Ер азамат жасады. Өткендегі лепешканы да сіз істедіңіз, иә? Иә. Шын айтамын. Сенбейді маған. Мен негізі жақында кулинарный курс ашамын. Кулинарный курс. О, міне, Шахмырзаның кулинар күйеу бала деген. 4990 теңге жазылыңыздар жарнамадан кейін
жалғастырайық. Майраға өзінен 14 жас кіші үміткер келді. Үміткер Мырза деп атаймын сізді. Екен сіздің атыңызды маған атауға рұқсат жоқ. Жалпы, қараңызшы мысалға, біз біраз тақырыптар талқылап жатырмыз ғой мына жерде. Тілекке тиісіп кеттік пе, жаңағыдай дайын асқа тік қасық дедік, жаңағы тамақ істеу жайында. Иә, бірақ ең басты мәселе жас мәселесі болып тұр ғой, Шақ Мырза, былай қарап тұрсаң. Үйіңізге барған кезде сонда ешқайсысы айтпай ма? Балам, сен не істеп жүрсің? 14 жас, 14 жас үлкен қызға барып тұрсың, оның үстіне бір балапаны бар деген сияқты. Айтады, иә? Иә. Ну, бірақ мен ойлаймын, оның қарсылығы шықпайтын шығар деп. Қарсылық танытпайды? Иә. Сенімдісіз сөзіңізге, иә? Мысалы, елесетші, Алмаз. Иә. Сен бірінші сыныпқа барған кезде Майра университет бітірді. Иә. Иә. Бір түрлі, иә? Шақер Мырза, Майраның балаң нешеде, сенің жасы? 11-де. 10-да. А, 10-да. 10-да. 20-да, екінші балам құтты болсын онда. Иә, бұл жерде сөйлеп тынмадың ғой сен. Бірақ оған басқаша да қарауға болады ғой. Мысалы, Майраның Алмастың анасы мен жас айырмашылығы 16 жыл. Енді бір буынның адамдары болмаса да, менің мысалы әпкемнің жасы туған жылы 74. Мысалы, Майра екеуміз құрдаспыз. Біз кәдімгідей достар ретінде араласамыз онымен. Яғни тіл табыса аламыз. Майра анасымен, енді енесімен жақсы тіл табыса алады. Ал Алмас Майраның баласымен жақсы тіл табыса алады. Өйткені олар да буындастар. Енді лайфхак бір жағынан. Содан кейін Майраның өзі айтты ғой, қасымда жас жігіт жүрсе, мен де жас болып жүремін. А сен соны ойламайсың ба? Мысалы, қарашы, жаңағы өзің мұңайдың ғой, ерте қартайып қалам деп. Сол ерте қартаймас үшін әртүрлі манипуляциялар жасау керек. Негізі. Иә, ойда бар. Негізі бар ғой, ана күйеуің жас болған сайын, неғұрлым жас болса, соғұрлым саған анандай күтім мәселесіне, жаңағы пластикалық хирургия мәселесіне кішкене бейімдеу болу. Егер күйеуім жас болса, онда мен ондай операцияға жалпы жүгінем деп ойлаймын. Жүгінесің, иә. А, беттегі жаңағы бетті тарту, жаңағы майда липосакция дей ма? Барлығын жасайды. Барлығын жасаймын. Оған қарсы емес. Қарсы емеспін. А қазір сенде бар ма мысалы белгілі бір хирургиялық жолмен бет әлпетіңді өзгерткен манипуляциялар? Көзімді өзгерткен болатын. А көзің? Бірақ ол операция емес. Операцияға жатпайды ол. А қалай ол? Уақытша нәрсе. Уақытша нәрсе. Иә. Көзіңнің үстін бе? Иә. Үстін. Иә. Шақ Мырза, мына жерде үміткерге сұрақ қойғым келіп отыр, Алмас. Берсе енді болашақ жарыңыз осылай операцияға, пластический операция жасап, сұп-сұлу қыз болып шыға келеді. Бірақ ұрпақтарыңыздың түрі ұсқынсыз болып шықса, қалай болады? Қалай қарайтын едіңіз негізі? Табиғи сұлулыққа қарайсыз ба, әлде жасанды сұлулыққа да қарай бересіз ба жалпы? Уақыт келіп көреміз оны. Мен табиғи ертең жаңағы саған тіл тигізіп жатқаным, жалпы егер болашақ әйеліңіз деп жатқаным ғой, жаңағы қазір көп қой ұсқынсыз болып тұрады да, енді табиғи жаратылса, бірақ жаңағы пластик жасатып алып сұп сұлу болып шыға келіп айтатын едім. Негізі иә, ондай жағдайлар болған, әлемге жайылып кеткен бір ақпарат болды ғой, қателеспесем сол Джунго елінде, Қытай елінде бір өте бай жігіт бір әп-әдемі қызды жаңағы тұрмысқа алып, содан кейін нәтижесінде ол қыздың негізі сұлулығы пластикалық екені балаларынан түсінікті болған ғой, енді сондай бір жаңалық тараған. Бірақ негізі шынымды айтайын, мысалы қазақ қыздарына жалпы бір пластикалық хирургияның қажеті бар деп те айта алмаймын. Өйткені білмеймін, сіздерде жаңағы жет ата дейсіңдер ме, әртүрлі генетикаға бағза заманнан бері өте мұқият қараған халық болғандықтан ата бабаларынан қалған сыйлық бар. Қазақ қыздарына аса қатты пластикалық хирургияның көмегіне жүгіну мұқтаждығы жоқ. Сондықтан енді тіпті кішкентай өзгерістер жасаса да, негізі тіпті адам танымайтындай емес қой енді. Шақ Мырза, бірақ ондай кішкентай өзгерістердің өзі де кәдімгідей әсер етеді ғой негізінде. Қайда? Мысалы, көзде мына веки дейді ғой. Веки, а, веки, веки. Сол нәрсені жасаған өзінде де ол адам түрі өзгереді по-любому. Көз жағы, көз жанары деген сияқты қалып. Енді бірақ жаңа сіз айтып отырсыз ғой, табиғи сұлулыққа ештеңе жетпейді деп. Негізінде табиғи сұлулыққа ештеңе жетпейді. Просто ертең жас балаға ойбай, мен қартайып баратырмын деп, біз бетіңе андай операция жасағаннан гөрі өзіңмен шамалас бір жігітпен
Өйтіп отау құрсаң, бөлі ешқандай қиындық та келмейді саған просто, ә? Болашақ. Жігітке де байланысты деп ойлаймын енді. Жас жігітке күйге шығам ба, өзімен қатарласқа күйге шығам ба, егер де мен күй маған жақсы внимание көрсетіп, мені қалай бар солай жақсы көріп жатсам мүмкін еш жерімді өзгертпей. Yeah, сен просто жаңа айта кеттің ғой, просто мен ол нәрселерді жасауға дайынмын деген сияқты қылып. Бірақ та ондай нәрсе жасау ондай бір үйтіп, жартылай. Бірақ негізі Майраның бір айтып қалғаны бар, мен сол көзімді жасатқаныма өкінемін деп, ә? Я, мен өкінемін оны жасатқаныма. Өткені өзімнің табиғи әдемірек етін негізі айтып көзім. Негізі ше, бағана жасына сөйлесе. Оны алып тастауға болады ғой. Я, болады, қазір просто алып тастаса мен көзім үсіп кетеді, да? Біраз уақыт. Біз жас мәселесі деп отырық қой, бірақ оған қатты қадалудың бір керек жоқ секілді. Именно Майраға келгенде себебі неге? Майраның логикалық, болмаса есептік жүйелеріне қараған кезде кейбір 20 жас жігіттерге лайықты деп ойлаймын. Өзіндік ойлау жүйелерінің бәрі. Бауырым саған сұрақ. Баласы, Майраның баласы сенмен енді братан братчика іні ағалы болып араласа алады ғой тек. Енді сен одан тек небәрі 10-ақ жасқан үлкенсің. 9-ақ жас деп айтайын. Ертең сол мәселе болмай ма сен үшін? Араласу жағы мәселе болмайды. Күшті екен ей жауап. Иә, жоқ. Бұл мәселе жоқ. Бұл енді 20 жастың бір ерекшелігі ғой. 20 жаста кімде қандай мәселе болды? Түшкірдім де қол қойдым дейсің ғой, енді оқышсын. Не істейміз Майра, шымылдықты ашып ашып танысамыз ба? Иә, танысамыз. Бойы маңызды деді өйткені. Кеттік көрейік бойын. Бойын сонша байымдап едің. Майра қалай екен бойы? Бойы менімен бірдей ма? Сенен ұзындау ғой. А, сәл ұзындырақ, иә? Бойыңыз 1.80. Да. Сұрақ қойыңыз. Түрі андай бір басқаша кенші. Қанша қандай екен? Түріктің жігіттеріне ұқсап кеткен ба? Түріктің. Алдында тура бір Мехмет отырғандай. Иә, бір қазаққа. Қазақсың ба негізі таза? Иә, қазақ. Ұқсамайсың. Неге? Ну, басқаша прическаң да басқаша, көзің сонда цветі де өзгеше екен. Шетел болып отыр ма? Шетел болып отыр, әрине. Жоқ, ана Ахмет. Неге? Актер бар ғой, Шахмырза. Эдриан Броуди ма? Вот. Менде. Бар айтпақшы, пианистте ойнаған. Пианистте ойнаған. Я, ма, точно сау. Точно сау, кстати, аха. Ахмет. Вот и сау, салт, Майра, там мазь, но. Жалпа. Амин, вот. Я, я, я. Мне просто атын білмейм, да, ол, бірақ атақты күшті-күшті фильмдерге түскен. Эдриан Броуди. Я, сол кісі. Жо, жалпа. Сен Абайдың кім екен білмашы, айдалайын. Эдриан Броуди, деп отырмай, одан жерде. Ой. Мені қанша уақыт бақылап келдіңіз? Мен негізі алдыңғы жылдан бері қарап жүрмін эфирді постоянно. Да? Мен потому что 7 маусымда болғанмын. Медина деген үміткерге келгенмін. Талғамыңыз. А, сіз келдіңіз ба? Талғамыңыз келген. Мединаға? Иә. Қашан? Айс Шанельмен сөйлесіп жүрген кезде. А, Айс Шанельмен сөйлесіп жүргенде талғамдарыңыз ұқсасы екен Айс Шанельмен. Декабрьде ма сонда? Сол кезде келетін болған. Содан бері қарап жүрмін ғой эфир. Содан бері қарап жүрсіз. Сонда, аха. Қаз Алматыда тұрып жатсыз, ата-анаң Шымкентте деді, иә? Кеше келген мен. Кеше ғана келдіңіз бе Алматыға? Мен үшін келдіңіз ба? Жоқ, мен үшін болғанда мен енді жұмыстарым кішкене қазірше тоқтаттым. Иә, сен үшін келдім деп айта салмайсыз ба, Үміткер мырза? Кім біліп жатыр? Жоқ, енді айтып отырмын. Балаға өтірік айтуды үйретпе деп. Майра, жоқ. Біраз енді қысылып отырсыздар ғой, түсініп отырмын. Сырласу кафесіне барып жалғастырасыңдар. Бар ғойыңыздар.